Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетіне еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев туралы 300-ден аса кітап тарту етілді. Іргелі оқу орнының базасымен танысқан елбасы кітапханасының директоры Әмірхан Рахымжанов университет қорына осындай керемет сый жасады. Бүгінде Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде Нұрсұлтан Назарбаевтың әрбір жолдауынан туындаған мақсат-міндеттерді жүзеге асыру бағытында түрлі жобалар қолға алынған. Елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласына үн қосу үшін биыл оқу орнының оқытушы профессорлары өңірдің тарихи археологиялық ғылыми зерттеу жұмыстарына білек сыбана кірісті. Елорда төрінен келген мәртебелі мейманға археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған көне жәдігерлер таныстырылды. Мұнан бөлек университет қабырғасында студенттер IT технологиясының қыр-сырын меңгеріп, стартап жобалар әзірлеуде. Сондай-ақ жастар кәсіптің көзін табу бағытында жас проект бағдарламасы аясында өздерінің шағын бизнес жоспарларын жүзеге асырып келеді. Мұнан соң Әмірхан Рахымжанов бастаған делегация оқу орнындағы елбасы және тәуелсіз Қазақстан оқу көрме залында студенттермен жүздесті. Ұлт көшбасшы туралы жазылған кітаптар мен қызықты деректер туралы әңгіме өрбітті. Бірінші экономика, соның ең ғана саясат дейміз. Соның арқасында біздің Қазақстан, біздің еліміз қазір мықты ел болып келе жатыр. 30 мемлекеттің ішіне кірді. Қаншама міне біздің спортсмендер сияқты осында тұрған Қазақтың туын көрсетіп, біздің мемлекетімізді басқа жерге жария етіп, еліміздің даңқын көтеріп жүрген азамат сендерсіңдер. Спорт пен білім мен олимпиадаларда немесе өздеріңіз білесіздер, дүние жүзінде болашақ бағдарлама сияқты бағдарлама жоқ. Тек қана Қазақстанда кезінде біздің елбасымыз осы бағдарламаны өкім шығарып, қаншама 20 мыңнан астам біздің жас балаларымыз дүние жүзіндегі мықты Гарвард, Оксфорд, Сорбона сияқты университеттерде білім алып, елге қайтып, міне бүгін жұмыс жасап жатыр. Облыс жастары елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың концептуалды идеяларымен, жаһандық бастамаларымен жан жақты біліп, өздерінің елбасы жайлы мағлұматтарын тереңірек танып жатыр. Сол үшін осы келіп жатқан құрметті қонақтарымызға алғыс айтамыз. Жалпы жастардың 2019 жылды жастар жылы деп жариялауы біз секілді студент жастар үшін үлкен қуаныш әрі мотивация. Шара барысында елбасы кітапханасы қорынан Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбектері мен өмір жолынан сыр шертетін отандық және шетелдік авторлардың туындыларынан 300-ден аса кітап Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетіне тарту етілді. Осы кітаптардың барлығын сіздерге сый ретінде студенттерге, мұғалімдерге тартуға рұқсат етіңіздер. Осылайша университет шәкірттері тәуелсіз еліміздің қалыптасу кезеңінде маңызды рөл атқарған елбасының ерен еңбегі жайында кеңінен мағлұмат алды. Алдағы уақытта Қазақстанның тұңғыш президенті туралы құнды туындылар студенттердің ғылыми жұмысына да арқау болмақ. Әлібек Жаханов, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.